Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгін қала әкімдігінің кіші залында қалалық мәслихаттың кезектен тыс 26-шы сессиясы өтті. Күн тәртібіне бір мәселе қойылды. Ол Қазақстан Республикасындағы жергілікті мемлекеттік басқару туралы заңының шешіміне өзгерістер енгізу туралы толығырақ келесі бейнесүкте жалғаймыз. Түркістан қалалық аумақтық сайлау комиссиясының сайлау туралы және қалалық мәслихатының депутаттарын сайлау жөніндегі округтік сайлау комиссияларын сайлау туралы, учаскелік сайлау туралы осы аталған мәселелерді енгізе отырып қалалық мәслихаттың кезектен тыс 26-шы сессиясы өтті. Таң бойынша осыдан 3 ай бұрын басталған жұмыстар, барлық партияларға біз хаттар жолдағанбыз, сол партиялар өздерінің партияластарын осы комиссия мүшелігіне ұсынған болатын. Сол енді осы кезге дейін жұмыстар жүріп, олардың соттылығы, соттылық еместігі туралы сол комиссияға ұсынған адамдардың жаңағы жұмыс орны, басқа да мәселелерінің бәрі анықталып, қазіргі таңда осы сессияға ұсынылды. Қазір енді тол бүгін қаралып, барлық учаскелік, округтік, аумақтық комиссияларының құрамы бекітілді. Сессия барысында халық қалаулылары сайлау науқанының өтуіне қатысты сұрақтарын жолдады. Жалпы аумақтық сайлау комиссиясының шешімі мен оның өтуі жайында кеңінен түсіндіріп берді. Шешім жобасына қатысты ойларын сессия төрағасы Бақытжан Тұрды жеткізді. Қазақстан Түркістан қалалық мәслихатының шешімі 18/2014 жыл нөмір 26/1/5. Түркістан қалалық аумақтық сайлау комиссиясы сайлау туралы. Қазақстан Республикасының 2001 жылғы 23 қаңтарда Қазақстан Республикасындағы жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару туралы заңының 6-шы бабының 1-ші тармағының 7-ші тармақшасына және Қазақстан Республикасының 95 жылғы 28/1/2014 Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы заңының 10-шы бабына сәйкес қалалық мәслихат шешім қабылдады дейді. Түркістан қалалық аумақтық сайлау комиссиясы ұсынған қосымшаға сәйкес сайлансын дейді. 2-ші жаңадан сайланған сайлау комиссиясына сайланған күннен бастап 7 күнге кештірмей бірінші ұйымдастыру мәжілісін өткізу ұсынылсын дейді. 3-ші қалалық мәслихаттың 2009 жылғы 28/1/2014 учаскелік сайлау комиссиялары сайлау туралы нөмір 18/136 шешімі жойылсын дейді. Қалалық мәслихат сессиясы төрағасы Бақытжан мәслихат басшысына рахмет. Өзгерістер енгендігі енді ол жерде бізге партиялар ұсынады. Сол партиялардың біз олардың сол жаңа айттым ғой, оны біз жаңа тиісті құқықтық органдарға жолдап олардың соттылығы жөнінде құжаттар алдық. Оның ішінде барлығы сотталмаған болып шықты. Бір ғана құжат сондай соттылығы бар болып шықты. Ол адамды шығарып тастадық. Қалған жаңағы азаматтардың барлығын талқылай отырып, сол тұратын жері, жаңағы сол елдегі беделі деген сияқты мәселелерді қарай отырып, сол комиссия құрамына адалдығы сондай мәселелерін қарай отырып, өйткені әрбір депутат өзінің учаскесіндегі азаматтардың бәрін біледі. Сол ел сайлаған азаматтар, сондықтан осы құзыр мәслихаттарға берілген комиссияларды бекіту. Сондықтан біз оны сол әр депутаттың өзінің міне ойын тыңдай отырып осындай шешімдер қабылдап, бүгін жалпы дауысқа салынып, бүгін барлығы бекітілді. Сондай ақ сайлау алды территорияларға бөлініп, ауыл округтерге қатысты мәселелер де назардан тыс қалмады. Ақмарал Ғаниқызы, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан.